Қара алтын өндірісімен ғана жамбағат мемлекеттер бөріктерін аспанға атты. Өйткені 60%-ға арзандап кеткен мұнай бағасы бүгін едәуір өсті. Брент барреліне $60.04 саудаланды таңертең. Алайда қара алтынның құнсыздануынан қатты қорыққан мұнай компаниялары бүгінгі күнге дейін 100 мыңнан астам қызметкерін жұмыстан босатқан. Тағы 15 мыңнан астам мұнайшы кезекте тұрған көрінеді. Ал жаппай қысқартуға бүгінгі баға бәсінің қалай әсер етері әзірге беймәлім.